Іргедегі көршілден қара құрым мейман келмек. Еліміздің инвестициялар және даму министрлігі мен Қытай Халық Республикасының мемлекеттік туризм басқармасы арасында ортақ меморандумға қол қойылды. Соған сәйкес, биыл 1 шілдеден бастап, Қазақстан еліне қытайлық саяхатшылардың топтасып келуіне рұқсат беріледі. Отандық турфирма өкілдерінің айтуынша, бұл ел туризмін қарыштап дамытуға жасалған батыл қадамдардың бірі. Во-первых, конечно же. Біріншіден барлық қонақ үйлері өзіне тиесілі туристерді қабылдайды. Ол дегеніміз жол серіктерге, мейрамхана қызметкерлеріне арналған жаңа жұмыс орны. Оның үстіне қытайлықтар қазақ асханасын ерекше жақсы көреді. Қытайлық тарап қазірдің өзінде жергілікті туроператорлардың тізімін жасақтап қойған. Олар біздің елге сапарлап келетін жиһанкездердің жүріп тұру бағытын реттейді. Туристердің дені қазақ жеріне Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданы арқылы ағылады деген болжам бар. Қазақстанның табиғаты әдемі, миллиондаған қытайлық туристер соны көргілері келеді. Осы елдің салт-дәстүрімен, мәдениетімен танысуды қалайды. Сіздерде туризмнің барлық түрі бар. Балаларға арналған атпен серуендеу, сауықтыру, аңшылық, спорттық демалыс аймақтары жетерлік. Осындай жеңілдіктің арқасында ешқандай келеңсіздіктер орын алмайтынына біз қуаныштымыз. Жуырда Алып Шаһар Алматының қытай тіліндегі туристік картасы пайда болады. Ол шетелдік саяхатшылардың қала ішінде оңай бағыт алуларына септеспек. Бұдан бөлек дәл осындай карталар қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде дайындалады. Олардың жалпы саны 5000 данаға жетпек. 2017 жылы Экспо жақындап келеді. Бұл дегеніміз елімізге шет аймақтардан көптеген туристер келеді. Осы ретте ұлттық парктерді естен шығармағанымыз абзал. Ол тамғалы тас, алтын емел. Ол жерде керемет өсімдіктер өседі. Осы сынды қызықты орындар өте көп біздің елімізде. Тағы бір тың ақпар. Қалалық туризм басқармасы аэротрансфер серіктестігімен бірлесіп, жақында әуежайдан қала орталығымен ірі қонақ үйлерге туристерді тасымалдайтын арнайы автобустарды бағытқа қосады. Бұдан бөлек келешекте «Hop-on, hop-off» туры жүзеге аспақ. Ал TripAdvisor сайтымен жасалған мәміле толайым табысқа жеткізеді деген тұспал бар. Аталмыш сайт әлемдегі ірі туристік орындарға сапарлауды реттеуде тиімді жүзеге асырады. Сондықтан жуырда осы порталдан Алматының көрікті жерлерінің картасын байқап қалуыңыз бек мүмкін.